Ядролық қаруға жалпыға бірдей тыйым салу шарты даярлау комиссиясының атқарушы хатшысы Лассина Зербо бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болды. Тараптар екіжақты әріптестікті тереңдету жайын талқылады. Президент халықаралық шартты жүзеге асыруға Қазақстан тарапынан жан-жақты қолдау көрсетілетіндігін жеткізді. Егер пікір алаңын ұсыну қажет болса, еліміз оған да мүмкіндік жасайды деді. Халықаралық ұйым өкілі болса, тұңғыш президент пен мемлекет басшысының ядролық қарусыз әлем құру бағытындағы бастамаларын жоғары бағалады. Due to your efforts, our organization, CTBTO. Сіздің әлемді ядросыздандыру ісіне қосқан үлесіңіз лайықты бағаланған үшін құттықтаймын. Осы салада атқарған қызметіңіз және ядролық қаруға жалпыға бірдей тыйым салу шарты аясында көрнекті қайраткерлер мен жастар тобын құруға бастамашылық еткеніңіз жоғары бағаға лайық. Осы форматтағы кездесудің алғашқы отырысы елордамызда өткен болатын. Егер бұл істі әрі қарай жалғастыруға жет болса, біз қолдауға әзірміз. Сіздің ұйым мен әріптестігіміз алдағы уақытта да жалғаса береді. Dearly for a wonderful ceremony today. Бүгінгі салтанатты шара өте жоғары деңгейде өтті. Біз осы елдің тұңғыш президенті арқылы өз бастамаларымызды жүзеге асыруға мүмкіндік алдық. Мұнда мен алғаш рет 2005 жылы келген едім. Сонда осы мемлекетпен біраз байланысым бар екенін білдім. Тұңғыш президенттеріңіз және өзіңіздің ядросыз әлем құруға мүмкіншіліктеріңіз зор екенін білем. Әрқайсымыз қажырлы еңбек етсек, осы мақсатқа жететін боламыз.